Бәріне сәлем қазақ елі және жас программисттер. Бұл IT Powerlab арнасы. Бүгінгі видеода біз қалай Unity'де объектті жылжытуды көрсетеміз. Ал ендеше кеттік. Алдымен иерархия деген жерден сол жақ мышканы басып, 3D объект деген жерден plane'ді таңдаймыз. Оны ыңғайлатып қоямыз. Оны үлкейту үшін scaleға x3, y1, z тағы да 3D объект кубты қосамыз. Өзімізге ыңғайлатып қоямыз. Assets деген жерден сол жақ мышканы басып, ең бірінші тұрған create дегенді басамыз. Және C# script дегенді басамыз. Оған move object деген ат қоямыз. Scriptқа кіреміз. Ортасындағылар керек емес, алып тастаймыз. Және ары қарай мен жазған скриптті қайталап жазыңыздар. Move object деген скриптті алып кубқа саламыз. Енді ойында тексеріп көреміз. Көргендеріңізде бәрі керемет жұмыс жасап тұр. Осымен видео ұнаса лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.